Артезиан суы жалпы халыққа тиесілі. Осылай деген Алатау ауданының тұрғындары арнамызға хабарласқан еді. Көпшіліктің айтуынша, тіршілік көзінің бастауында орналасқан үйлер артезиан құбырларын еншілеп алған. Соның салдарынан судың ағысы баяулап, су алушылар ұзақ сонар кезекте тұруға мәжбүр. Осы мәселенің өзегін ашу үшін әріптестерім судың бастауына барып қайтқан еді. Келесі сюжетке зер салайық. Алатау ауданына қарасты Айгерім ықшам ауданындағы Әлмерек Абыз көшесінің бойындағы Көкқайнар бастауы кеңес үкіметі тұсында егістікті суғару үшін қолданылып келген. Кейін судың көзі қараусыз қалды. Бұрынғы егістік алқабына бүгінде халық қоныстанған. Тұрғындар ұңғыма судың бастауын қайта ашып, табиғи минералды ауыз су ретінде пайдаланып келеді. Бұл суды осы халықтың атында қалдырып, бекітіп береме, заңдастырып береме, әйтеуір осы су қайта осындай жағдайға түсіп қалмаса. Өйткені бұл су кәріз ұңғыма су мына жердегі Әлмерек Абыз көшесінен бір үйден беріп кесіп өтеді. Бүгінде көпшілік тұтынып отырған артезиан суы бұрынғыдай молынан ақпай қалған деседі халық. Оған басты себеп су жолына кей тұрғындар құбырларын жалғап дайын асқа тік қасық болғаннан дейді. Осы нұсқаның ақиқатын білу мақсатымен тұрғындар көрсеткен үйге барып та көрдік. Алайда тастай берік дарбазаны қаққаннан басқа амалымыз болмады. Здравствуйте, откройте дверь, пожалуйста. Судың басына жауапты мамандар да келіп, мән жайды бақылап, тиісті шаралар қолға алынатынын, сондай-ақ жыл соңына дейін абаттандыру жұмыстары жоспарланып отырғанын айтты. Бұл жерде жаңағы орындықтар қою, балалар алаңын, воркаут площадкалерді қою жоспарланған. Қазіргі таңда мердігер мекемені анықтау мақсатында жаңа конкурстар жүріп жатыр. Жуық арада мердігер мекеме анықталса, құрылыс жұмыстары басталады. Көкқайнар бастауына қатысты сұрақ бойынша аудан тұрғындары әкімдікке хат жолдап, аталмыш мәселенің реттелетіні туралы жауап алды. Бүгінде ұңғыма судың айналасындағы аумақтар зерттеліп, тиісті мамандар аудан тұрғындарымен кеңес өткізіп жатыр. Оразай Нұртай, Медет Саматұлы, Алматы телеарнасы.